Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер? Құрылыс экономикасы курсының келесі тақырыбын бастаймыз. 11-ші тақырып құрылыс ұйымдарының қаржылық нәтижелері. Құрылыс ұйымдарының қаржылық нәтижелері бұл белгілі бір есептік кезеңде құрылыс кәсіпорнының өндірістік, коммерциялық және қаржылық қызметінің қорытындысын көрсететін экономикалық көрсеткіштер жиынтығы. Қаржылық нәтижелер құрылыс саласындағы экономикалық тұрақтылық пен бәсекеге қабілеттіліктің негізгі көрсеткіші болып табылады. Экономикалық мәні жағынан қаржылық нәтижелер құрылыс ұйымының қызметінің соңғы қорытындысын сипаттайды. Яғни құрылыс компаниясы белгілі бір жобаларды орындау барысында қанша табыс тапты, қанша шығын жұмсады және жалпы қаншалықты тиімді жұмыс істегенін көрсетеді. Қаржылық нәтиже оң болса, ұйым пайда табады, ал теріс болса, шығынға ұшырайды. Бұл көрсеткіш инвесторлар үшін де маңызды. Себебі ол кәсіпорынның инвестициялық тартымдылығын анықтайды. Кәсіпорынның қаржылық нәтижелері көптеген ішкі және сыртқы факторларға байланысты қалыптасады. Бұл факторлар өндіріс тиімділігін, шығын деңгейі және кіріс көлемін анықтайды. Бірінші, яғни сыртқы факторлар бұл кәсіпорыннан, яғни тәуелсіз нарықтық орта мен мемлекет тарапынан әсер ететін фактор болып табылады. Жалпы нарықтық баға деңгейі бұл өнім немесе қызмет бағасы жоғары болса да табыс артатындығын, төмен болса пайда азаятындығын көрсетеді. Одан кейін инфляция деңгейі бойынша бұл материалдар, яғни отын, жалақы қымбаттайды, бұл өзіндік құнды өсіреді. Келесі бәсекелестік, бұл күшті бәсекелестік бағаны төмендетуге мәжбүр етеді, бұл пайдаға әсер етеді. Одан кейін мемлекеттік реттеулер, бұл салық саясаты, құрылыс нормалары, субсидиялар мен жеңілдіктерден тұрады. Экономикалық жағдай, ол экономикалық өсім кезінде сұраныс артады, дағдарыс кезінде төмендейтінді көрсетеді. Одан кейінгі ішкі фактор, жалпы ішкі фактор бұл кәсіпорынның өз қызметіне тікелей байланысты факторлар. Яғни өндіріс көлемі, бұл өндіріс көлемі артса, табыстың көбейетіндігін көрсетеді. Еңбек өнімділігі, бұл жоғары өнімділік өндіріс шығындарын азайтатындығын, техникалық жабдықтау, бұл заманауи техника, яғни өнім сапасын арттырып, шығынды азайтып, өндірісті жеделдетеді. Келесі айналым қаражаттарын пайдалану бойынша жалпы ақша айналымын жылдамдатады, қаржылық тұрақтылықты арттырады. Басқару сапасы бойынша бұл дұрыс басқару, яғни ресурстарды тиімді бөледі, және шығындарды бақылайды екен. Одан кейін қаржылық факторлар бойынша бұл шығын құрылымы, яғни материалдық шығын, еңбекақы, амортизация, үстеме шығындар, қаржыландыру көздеріне меншікті капитал, қарыз қаражаттары, дебиторлық және кредиторлық қарыз, бұл қарыздардың көп болуы, яғни қаржылық тұрақтылықты төмендетеді екен. Одан кейін өндірістік факторлар, бұл технология деңгейі бойынша жаңа технологиялар өнімділікті арттырады. Құрылыс мерзімі бойынша жалпы мерзім ұзақ болса, онда шығын көбейеді дейді. Материал сапасы, яғни сапалы материал аз ақау, аз шығын кетіреді. Бұл жерде ол да белгілі бір мәнге ие. Одан кейін қаржылық нәтижелерге әсер ету жолдары, ол жалпы шығындарды азайту, өнім сапасын арттыру, айналымды жеделдету, одан кейін өндірісті автоматтандыру және тиімді баға саясатын әзірлеу болады. Жалпы қаржылық нәтижелер көптеген сыртқы және ішкі факторлардың өзара байланысы арқылы қалыптасады, және кәсіпорын бұл факторларды тиімді басқарса, пайдасын арттырып, қаржылық тұрақтылығын күшейте алады екен. Қаржылық нәтижелердің негізгі көрсеткіштері ол кәсіпорынның табыстылығын, тиімділігін және қаржылық жағдайды сипаттайтын экономикалық көрсеткіштердің жүйесі. Олар кәсіпорынның қаншалықты пайдамен жұмыс істейтіндігін анықтауға мүмкіндік береді. Табыс, яғни ол компанияның негізгі қызметінен алынған жалпы ақшалай түсімі, яғни халықаралық стандарттың 15-ші стандарт бойынша кірістерді тану, яғни ерекшеліктері де бар, орындалу міндеттемесі негізінде есептеледі. Яғни мұнда маңызды ең негізгі қаржылық нәтиже кәсіпорынның нақты табысын көрсетеді. Одан кейін пайда, таза пайда. Бұл барлық шығындар мен салықтардан кейінгі қалған табыс, яғни операциялық пайда, негізгі қызметтен алынатын пайда, яғни қаржылық шығындарды есепке алмайды.
Маңыздылығы өндіріс тиімділігін көрсетеді, шығын құрылымын бағалауға көмектеседі. Одан кейін рентабелділік, бұл сатылым рентабелділігі. Жалпы рентабелділік көрсеткіші бұл кәсіпорынның табыстылығын салыстырмалы түрде көрсетеді. Яғни сатылым рентабелділігі пайданың табысқа қатынасы, актив рентабелділігі бұл компанияның активтерін қаншалықты тиімді пайдаланатынын көрсетеді. Бұл жерде негізгі түрлері рентабелділіктің өнім рентабелділігі, активтер рентабелділігі және капитал рентабелділігі болады. Яғни маңыздылығы ол кәсіпорынның қаншалықты тиімді жұмыс істейтінін көрсетеді. Тағы да бір көрсеткіш бұл өзіндік құн, яғни ол өнім өндіруге кеткен барлық шығындардың жиынтығын айтамыз. Жалпы маңыздылығы бұл пайда деңгейіне тікелей әсер етеді және шығындарды бақылауға мүмкіндік береді екен. Одан кейін операциялық пайда ол пайыздар, яғни салықтар және амортизацияға дейінгі пайда. Бұның маңыздылығы кәсіпорынның негізгі операциялық тиімділігін көрсетеді, халықаралық есепте кең қолданылады екен. Келесі қор қайтарымдылығы бұл негізгі қорлардың қаншалықты тиімді пайдаланғанын көрсетеді. Жалпы бұл қаржылық көрсеткіштердің маңыздылығы кәсіпорынның тиімділігін бағалау, инвестициялық шешім қабылдау, шығындарды бақылау, стратегиялық жоспарлау және нарықтағы бәсекеге қабілеттілікті анықтайды. Жалпы қаржылық нәтижелердің негізгі көрсеткіштері бұл кәсіпорын қызметінің тиімділігін жан-жақты бағалауға мүмкіндік береді. Олар табыстылық деңгейін анықтап қана қоймайды, ол басқарушылық шешімдерді қабылдауға да негіз болады. Табыс пен шығындарды есепке алу кәсіпорынның қаржылық нәтижесін анықтаудың негізгі бөлігі. Ол кәсіпорынның қанша табыс тапқанын және қанша шығын жұмсағанын дұрыс көрсетуге бағытталған. Яғни құрылыс саласында бұл есеп ерекше маңызды, себебі жобалар ұзақ мерзімді және шығындар кезең-кезеңімен қалыптасады. Мына жерде бірінші шарттың анықталуы, ол клиентпен жасалған шарт танылады, яғни тараптардың міндеттемелері нақты белгіленеді. Орындалу міндеттемелері бұл шарттағы тауарлар мен қызметтерді беру міндеттемелеріне бөлек анықталады. Одан кейін транзакция бағасы шарт бойынша алынған жалпы сома анықталып, міндеттемелерге бөлінеді. Кірісті тану бір орындалу міндеттемесі орындалған сайын уақыт бойынша немесе белгілі бір кезеңде кіріс танылады. Ұзақ мерзімді құрылыс келісімшарттарында бұл қаржылық есептің халықаралық стандарттары 15-ші бұл қаржылық есептілікке және инвесторлар үшін маңызды көрсеткіштерге тікелей әсер етеді. Диаграмма Қазақстандағы құрылыс ұйымдарының 2016-18 жылдар аралығындағы тұрақты өсу серпінін көрсетеді. Яғни 3 жыл ішінде секторлардың өсуі 11,5%-ын құрап, саланың экономикалық маңыздылығын айқын дәлелдейді. Бұл өсімді инвестициялық белсенділіктің жоғарылауы, тұрғын үй бағдарламалары және индустриалды даму қарқыны арқылы түсіндіруге болады. Қаржылық нәтижені жақсарту стратегиялары бұл кәсіпорынның пайдасын арттыру, шығындарды азайту және қаржылық тұрақтылықты күшейтуге бағытталған басқарушылық және экономикалық шаралар жиынтығы. Құрылыс саласында бұл стратегиялар ресурстарды тиімді пайдалануына тікелей әсер етеді екен. Бірінші бұл жоспарлау және бюджеттеу, яғни тиімді жобаларды жоспарлау, шығындарды алдын ала болжауға және ресурстарды оңтайлы бөлуге мүмкіндік береді. Одан кейін процестерді оңтайландыру бұл құрылыс процестерін жетілдіру және шығындарды бақылау жүйесін күшейту арқылы пайданы арттыру. Одан кейін тәуекелдерді басқару бұл қаржылық тәуекелдерді басқару, сақтандыру механизмдері және резервті қорларды қалыптастырудан тұрады. Одан кейін инвестициялық ресурстар бұл инвестициялық ресурстарды тиімді тарту, қарыздық және меншікті қаражаттар арақатынасын оңтайландырумен көрсетіледі. Жалпы инвестициялық стратегия бұл жаңа жобаларға және технологияларға инвестиция салу, яғни заманауи құрылыс техникасын сатып алу, инновациялық технологиялар енгізу, өндірісті кеңейту бойынша ұзақ мерзімді пайданы арттыру болып табылады. Одан кейін қаржылық бақылау және жоспарлау стратегиясы бұл қаржы ресурстарының қатаң бақылауды қажет ететіндігін көрсетеді және бұл бюджеттік жоспарлау, шығындарды тұрақты талдау, ішкі аудит жүргізумен, яғни қаржылық тәртіпті күшейтеді екен.
Келесі стратегия ол сатуды арттыру стратегиясы. Бұл жерде табысты көбейтудің негізгі жолдарының бірі деп айтсақ болады. Жалпы жаңа нарықтарды игеру, тапсырыс көлемін көбейту, маркетингтік дамыту және клиенттермен ұзақ мерзімді келісім жасау. Жалпы қаржылық нәтижені жақсартудың әсері таза пайданы өсіру, шығындарды азайтып, кәсіпорындардың тұрақтылығын арттырады және бәсекеге қабілеттілікті күшейтеді, инвестициялық тартымдылықты жоғарылатады екен. Және баға саясатын жетілдіру кезінде мұнда өнім немесе қызмет бағасын дұрыс белгілеу, яғни қаржылық нәтижеге тікелей әсер етеді екен. Шығындарды жүйелі түрде басқару бұл құрылыс саласының табыстылығын арттырудың негізгі аспектісі. Яғни материалдық шығындарды оңтайландыру арқылы осы 8-12%-ға дейін үнемдеу жасауға болады. Техниканы жоспарлы пайдалану арқылы осы тоқтаулар азайтып, бюджеттік бақылау жүйесін енгізуге болады екен. Жалпы шығындарды тиімді басқару бұл рентабельділікті тікелей арттыратын негізгі фактор. Қаржылық тұрақтылықты арттыру бұл кәсіпорынның өз міндеттемелерін уақытылы орындай алуы, яғни қаржылық тәуекелдерді азайтуды және ұзақ мерзімді кезеңде тұрақты пайда табуын қамтамасыз ету бағытталған шаралар. Яғни құрылыс саласында осы қаржылық тұрақтылықты өте маңызды, себебі бұл шығындар үлкен, ал жобалар ұзақ мерзімді болады деп айттық. Яғни бұл жерде оңтайлы ара-қатынастар осы меншікті және қарыз қаражаттарының тиімді үлесін осы қаржылық тұрақтылықтың негізі болып табылады. Одан кейін ірі компаниялардың, яғни тұрақтылықты сақтаудың үлгісі болып тұрмында темір жол жөндеу және Алматы метро құрылысты айтуға болады. Және тәуелділікті азайту осы қарыздық қаражатты оңтайландыру, яғни қаржылық тәуелділіктен арылудың тиімді жолы болып табылады екен. Есепке алу жүйесін жетілдіру, яғни кірістер мен шығыстарды дәл және уақытылы есепке алу инвесторлар үшін сенімді ақпараттық база қалыптастырады. Ал ашық есептілік экономикалық қауіпсіздікті күшейтеді және инвестициялық шешімдерге оң әсер етеді. Келесі сапалы аналитикалық жүйе бұл инвесторларға тәуекелдерді дұрыс бағалауға және ұзақ мерзімді шешімдер қабылдауға мүмкіндік береді. Мына суретте пайда мен рентабельділіктің өсуіне әсер ететін факторлар көрсетіледі. Яғни пайда мен рентабельділікке осы ішкі және сыртқы факторлар бір уақытта әсер етеді. Яғни басқарушылық стратегиялар арқылы ішкі факторларға тікелей ықпал етуі мүмкін. Ал сыртқы факторларға бейімделу, икемді жоспарлауды қажет етеді. Экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бұл тәуекелдерді азайтудан басталады, яғни қаржылық жоғалтулар мен күтпеген шығындар тәуекелдерін басқару жүйесі. Одан кейін бәсекеге қабілеттілік бұл нарықтағы орнықты позицияны сақтау және бәсекелестерден озып шығу. Одан кейін тиімділікті сақтау бұл қызметтің тиімділігін ұзақ мерзімде орнықты деңгейде ұстап тұру. Келесі есепке алу жүйесі. Дұрыс есепке алу және талдау бұл экономикалық қауіпсіздіктің негізгі тетігі болады. Экономикалық қауіпсіздік бұл тек қана тәуекелдерден қорғану емес, ол сонымен қатар компанияның бәсекелестік артықшылықтарын жүйелі түрде нығайтып отыру процесі. Енді құрылыс ұйымдарының қаржылық жағдайын жақсартудың жолдарына тоқтала кетейік. Ол стратегиялық жоспарлау. Бұл дегеніміз ұзақ мерзімді даму жоспарларын жасау, жобалық портфельдерді оңтайландыру және қаржылық мақсаттарды нақты белгілеу. Келесі инновациялық технологиялар. Ол ВИМ технологиялары автоматтандыру және цифрлық трансформация арқылы өндіріс тиімділігін арттыру. Келесі персоналды дамыту, бұл білікті мамандарды тарту, үздіксіз оқыту бағдарламалары және корпоративтік мәдениетті нығайту. Келесі мемлекеттік қолдау, бұл салаға инвестиция тарту, яғни реттеушілік базаны жетілдіру және мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту болып табылады. Құрылыс ұйымының табысы бұл жеке бір адамның емес, бүкіл ұжымның, яғни бірлескен еңбегі мен шығармашылық күшінің жемісі. Тиімді командалық жұмыс пен кәсіби шеберлік бұл кез келген жобаның сапалы аяқталуының кепілі. Бірлік бұл командалық тәсіл жобалық тәуекелдерді азайтады, сапалы жоғары стандарттар, яғни нарықтағы беделді негізі, инновация бұл жаңа тәсілдер бәсекелестіктегі артықшылық болады екен.
Құрылыс саласының қаржылық нәтижелерін жүйелі талдау бұл табысты қызметтің негізі. Қаржылық есептің халықаралық стандарт талаптарына сәйкес есепке алу жүйесін жетілдіру, ашықтық қамтамасыз ете отырып, инвесторлардың сенімін нығайтады. Инновациялар мен тиімді басқару стратегиялары арқылы саланың бәсекеге қабілеттілігін арттыру бұл Қазақстан экономикасының тұрақты дамуының кілті болып табылады. Осымен тақырыбымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.